Солтүстік Қазақстан облысында жаңа жыл мерекесі қарсаңында орман күзеті күшейтілді. Тәртіп сақшылары мен қорықшылар күн-түн демей кезекшілікке шығуда. Осылайша табиғат аясындағы қылқан жапырақты ағаштардың кесілмеуін қадағалауда. Қазір сауда орындарында тек Ресей елінен әкелінген шыршалар саудаланып жатыр. Айта кетейін, өңірде соңғы 50 жылда екі азамат заңсыз шырша кескен браконьерлердің қолынан қаза тапқан екен. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырден тарқатады. В эту ночь он обещал нам елочку привезти, и мы всю ночь лепили гирлянды. Тогда же были бумажные гирлянды. Тогда же бумажные, мы красили, лепили, а потом утром нам сообщили, что папы уже нет. 1969 жыл. Ол кезде 12-14 жастағы Сәуле мен Роза жаңа жыл мерекесіне дайындалып жатқан еді. Бірақ ертесіне үйге суыт хабар жеткен. Орман қорықшысы болып қызмет еткен әкесі Есмахан Махметов браконьердің қолынан қаза табады. Я училась в 7 классе, и тогда я уже точно решила, что я пойду в лесное хозяйство. И вот с 78 года я работаю в этой системе. Кейін отбасындағы балалардың барлығы әке жолын қуады. Қазір қолдары қалт етіп босаған жағдайда апалы сіңілілер орманға шығып табиғат аясында серуендеуге тырысады. Осылайша әкеге деген сағыныштарын басады. Үлкен ағамыз спортта жүріп, орман шаруашылығына ауысты. Інімізде осы жолды таңдады, жолдасымда осы салада. Егер барлығымыздың еңбек өтілімізді қоссақ, 100 жылдан асады екен. Қазір енді бұрынғыдай шырша ағаштары заңсыз кесіле бермейді. Оған тосқауыл қою үшін заңда қатайды. Мамандарға да бар жағдай жасалып жатыр. Бүгінде мереке қарсаңында табиғат жанашылары күзетті күшейтті. Енді тәртіп сақшылары мен қорықшылар қылқан жапырақты ағаштарды сақтап қалу үшін 31 желтоқсанға дейін күні-түні кезекшілік етеді. Браконьерлердің жолын кесу үшін аймақта 30-ға жуық стационарлық бекет пен 14 мобильдік топ құрылды. 1 желтоқсаннан бастап күшейтілген режимде жұмыс жасайды барлығы. Өйткені жаңа жылдық мереке қарсаңында орман алқаптары, соның ішінде қарағайлы алқаптар заңсыз ағаш кесу әрекетіне көптен легет. Сондықтан да қаланың маңайында аудан аумағында стационарлық күзету бекеттері орнатылады. Жалпы өңірде заңсыз шырша кескендердің үстінен түскен екі қорықшы браконьерлердің қолынан қаза тапқан екен. Солардың бірі Есмахан Махметов. Табиғат жанашырының есімі болашақта Бескөл ауылындағы көшелердің біріне берілмек. Қазір тиісті құжаттар рәсімделіп жатыр. Но мы вот сами так решили, что мы в мае будем это отмечать. В мае хотим там озеленить эту улицу. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, хабар.